Оны біз өзіміз қазір көтеріп жіберсек, мәселе жаңағы Зәуреш апа айтып тұрған ол әрине дұрыс айтады, біреуді шектеу қоя алмайсың, сен орысша сөйледің, сен қазақша сөйледің. Мәселе онда емес. Мәселе біз ұсынысқа қосайық. Тіл туралы заң бар ма, а неге орындалмайды? Біреу қазір далаға шығып қағаз лақтырып кетсе, оны алып айыппұл салып алып кетеді. Өйткені әкімшілік құқықбұзушылық кодексі бар. Тіл туралы заңда да сол бекітілген 75-ші бапта. Ол орындалмайды. Келесі митингте аңызды дайындап тіл туралы қазіргі митинг билікке қатысу и әлеуметтік мәселе. Сол жерде тілді бағаласаңдар, сен түсінші, біз бұтырап кетеміз. Жоқ, бұтырағанда мәселе емес, оны бір ауыз сөз ғой, мемлекеттік тілдің орындалуы болды. Басқа қосмайды. Зәуреш Қалыбекованың түсін былай деп отыр ол кісі. Мысалға, қазір сен айтасың, тілді ана жерде пайдалану керек дейсің. Билік айтады, жақсы пайдаланады дейді. Бітті, сонымен қалады. Ол системный шешім болмайды. Қалған мәселелер қалмайды деп отырсыз. Системный шешім деген қалай? Системный шешім. Системный шешім деген, мысалға, міне сіз сияқты тілге жанып жүрген адамды біз парламентке кіргізуіміз керек. Сол парламенттің ішіне кіргізеді бізді. Жоқ, хорошо, сен кіргізсең, басқаны кіргіземіз. Не үшін? Біз сол үшін заңды өзгерту жасап отырмыз. Түсініп тұрсың ба? Онда оған сенбесең, онда сен қалай қазақ тілді көркейте аласың? Мен мысалға айтайын, мен экологиямен айналыстым. Біздің арқамызда Министерство экология құрылды. Вот біздің нақты біздің жұмысы. Біз бұл жерде айтып отырған жоқпын, бірақ біз күрестік сол үшін. Бірақ ол басқа профиль, бірақ экология бізге де керек қой. Тіл сияқты экология де керек бізге. Дұрыс па? Сондықтан біздің бір жаман жеріміз, мен сізді бөлейін сөзіңізді, мені бөлдіңіз ғой. Бір жаман жеріміз. Әр сала бізде бөлшектеніп алған. Құқықтық сала біз адамның құқығымен күресеміз дейді. Медицина біз адам емдейміз, адамның денсаулығымен күресеміз дейді. Тағы басқасы басқа дейді. Сонда тілмен күресетін кім бар бізде? Егер тілмен прокуратураға хат жазсаң, мен талай хат жаздым. Талай мыңдаған хат жаздым. Ол алады да тіл басқармасына жібереді. Әкімдікке жібереді. Айналыс деп. Мен айтамын, айналайын. Бұл кезде адамның құқығы бұзылып тұр, бір. Мемлекеттік тіл қорғалып тұр, екі. Бұны неге ол жаққа жібереді? Мен көтерейін деп отырған мәселем осы ғой. Мен сіз сөйледіңіз емес. Заңның орындалуы. Тіл туралы заң бар ма? Бар, оны жоққа шығарған жоқпыз ғой. Егер заңның аясында жұмыс істейміз десек, біз оны енгізуіміз керек. Заңның аясында істемейік десек, оны істемейік. Біз мұнда 11 адам отырмыз. 11 адам келісілмей отырмыз. Ертең 2000 адам тұрғанда міне мәселе болады.